Астындағы мына екі функцияны, достар, қосамыз. О екі функцияны қосқан соң, достар, мына складқа кіремін, достар. Мына складқа кірген соң, достар, қараңыздар, алмазым көбейіп кетті, достар, қанша. Ассалаумағалейкум, достар, сіздермен мен бүгін Рамазан. Бүгінгі видеода, достар, чит көрсететін болам, алмаз бұзу, алмазды көбейтетін взлом туралы көрсететін болам. Ол үшін, достар, мына өзіміздің Play Market'тен тартылған Free Fire'ды аламыз да, достар, удалить етіп тастаймыз, бұл уже керек емес, достар. Одан кейін читтің ссылкасын, достар, описанияға тастап кетемін, Телеграмға тастап кетемін, достар. Телеграм ссылкасы описанияда болады, достар. Мен Телеграм каналыма кіреміз. Мен Телеграм каналыма кірген соң, достар, міне мен Телеграм каналыма кірген соң, достар, осы жерде міне VIP мод брутал деп тұрады, достар. Осыны тартып алатын боламыз. Міне. Кірейік, достар, установить етеміз. Сәл күтеміз, достар. Тартылып қалу керек. Достар, енді осы жерде міне газовты басасыздар ма, өздеріңіз білесіздер, мен открытьті сразу басам. Открытьті басқан соң, достар, кіріп басын. Дәл осы жерде міне окей дейтін басамыз, достар. Окейді басқан соң міне читім шықты. Подтвердить и разрешение береміз. Разрешить, разрешить, достар. Енді дәл осы жерде, достар, осы файл тартып алатын боламыз. Менде интернет жай ұстайды, сол үшін біраз күтетін боламын. Міне, достар, уже азғантай қалды, достар. Осыны тартып алған соң читті көрсететін боламын, достар. До конца күтейік. Біраз уақыт күттім, достар. Енді біраз емес, примерно 10 минуттай күттім. Загрузка салды, осыны тартып, ішінде не бар екен, достар? Бұның ішінде міне көптеген функция бар. Қазір алмазды қалай көбейтетінін көрсететін боламын. Загрузка болсын. Міне, достар, уже загрузка болды. Енді, достар, осы жерде гостевой таңдап, өзім аккаунтыма кірейін. Мына музыканың дауысын жайлап тастайсың. Достар, дауысын жайлаттым уже, мына. Ойынға кірдік. Мына алмаз қалай бұзады, достар? Міне, уже осы жерде міне астындағы міне екі функцияны, достар, қосамыз. О екі функцияны қосқан соң, достар, мына складқа кіремін, достар. Мына складқа кірген соң, достар, қараңыздар, алмазым көбейіп кетті, достар, қанша? Білмеймін, көп, көп болып кетті, достар. Өйтіп көбейтіп алсаңыздар болады. Мына осы түрлі функциялар, мына ше адамның басына қалай атуға болатын болса, міне бірге осыларды қосасыздар, достар. Осыларды қоссаңыздар, адамның басына кетеді, достар. Ал читпен ойнағыларым көргілеріңіз келсе, достар, екінші каналға видео салып қоямын, ол да описаниеда болады. Телеграммен, Телеграм читтің ссылкасы Телеграмда болады, Телеграмда описанияға тастап кетемін. А читпен ойнаған видеомды да описанияға тастап кететін боламын, достар. Давайте.